Облыстық мәдениет және тілдерді дамыту басқармасы облыстағы тілдерді оқыту орталықтарының жұмысын жандандыру, ынталандыру мақсатында үздік оқытушы облыстық байқауын өткізді. Оған 15 аймақтың қазақ тілін оқытушылары қатысты, сонымен қатар білікті мамандар төрелік етті. Өтіп жатқан байқауымыз облыстық деңгейде өтіп жатыр. Барлық аудандардың тіл оқыту орталығының қазақ тілі мұғалімдері келіп қатысып жатыр. Жалпы орталық елбасының 2011-2020 жылдарға арналған тілдерді қолдану мен дамытуға арналған мемлекеттік бағдарламасы аясында ашылған орталықтардың арасында қазақ тілі пәні мұғалімінің байқауы өтіп жатыр. Жалпы бұл байқаудың мақсаты ұстаздардың мәртебесін көтеру және өзінің білім несіне, мамандығына деген қызығушылығын арттыру, олардың мәртебесін көтеру сол мақсатта өтіп жатыр. Байқауымыз облыстық деңгейде өтіп жатыр. Жалпы біздің осы орталықтың негізгі мақсаты өзге ұлттарға мемлекеттік тілді үйрету, оның мәртебесін көтеру, сұранысын арттыру. Сол мақсатпен орталықтағы мұғалімдер өздерінің осы жерге келіп білімдерін нығайтып, тәжірибе алмасып, әдіс тәсілдерін ортаға салып, ересектермен қалай жұмыс істеу керек екенін көрсетіп, тәжірибе алмасу мақсатында жиналып отырмыз. Орталықтың мұғалімдерінің өзі жоғары білімді, жоғары санатты мұғалімдер. Енді барлық дайындықпен дайындалып келді деп ойлаймыз. Енді барлық аудандар, енді 45 жыл мұғалім болсаң да 45 минуттық сабаққа дайындалды. Сол айтпақшы, мұғалімдеріміздің барлығын бәйгеге қосуға жоғары деңгей дайындалықпен алып келдік мұғалімдерімізді. Қатысушылар үш кезең бойынша бақ сынасты. Әрқайсысы тыңдалым, оқылым, айтылым, жазылым бойынша 10 минут көлемінде сабақ жүргізді. Өз жұмыстарын қалай жасайтындықтарымен бөлісіп, білгенін айтып, білмегендерін үйренуге тырысты. Бүгін үздік оқытушы облыстық байқауына келіп отырмыз. Байқау өте жоғары деңгейде өтеді деген сенімдеміз. Өйткені бұлдай байқаулардың біз секілді оқытушылардың тәжірибесін арттыруға өз пайдасын тигізер сөзсіз. Және бұл байқау алғаш рет жақында ғана облыс орталығы атанған киелі мекен Түркістан қаласында өткізіліп отыр. Не дейміз, байқау жоғары деңгейде өтіп, сол барлық қатысушыларға сәттілік тілейміз. Сондай-ақ 100-ден жүйрік шыққандар марапатталды. Жүлделі орын алғандарға көлемді сыйлықтар ұсынылды. Көркем Бердібайқызы, Нұрсұлтан Ескендір, Тұран, Түркістан.